Сәлем, балалар! Қазір біз сүйікті жануарымыз иттер туралы білетін боламыз. Ит адамның ең адал және жақын достарының бірі. 1. Иттер иістерді адамға қарағанда 100 000 есе жақсы сезеді. 2. Иттер адамдар сияқты түрлі түсті түстерді көре алмайды. Олар әлемді ақ пен қара және сары мен көк спектрлерде көреді. 3. Иттер 12 сағаттан артық уақыт ұйықтайды. Ал кейбір түрлері тіпті күніне 18 сағат ұйықтайды. 4. Иттер 250-ден астам сөздер мен ым-ишараларды түсіне білуге үйрене алады. 5. Иттердің кейбір түрлері сағатына 70 километр жылдамдықпен жүгіре алады. 6. Иттер мүмкіндігі шектеулі адамдарға жүріп тұруларына және күнделікті өмірде, тұрмыс тіршілікте көп көмектерін тигізе алады. 7. Иттердің кейбір йоркширлік терьер сияқты түрлері 20 жылға дейін өмір сүреді. 8. Иттер тұқымдарына қарай үлкендіктері мен пішіндері де әртүрлі болып келеді. Мысалға, чихуахуа кішкентай болса, датский дог өте үлкен болып келеді. 9. Иттер ойнағанды өте жақсы көреді. Олар өз достарымен және ойыншықтарымен жүгіріп, секіріп, тығылып ойнай беруге дайын. Иттер отыр, жат, секір деген сияқты командалармен түрлі трюктарды үйрене алады. 10. Иттерге қамқорлық жасап, көңіл бөлу керек. Оларға тамақ пен су беріліп, жататын және ойнайтын орны болу керек. Сондай-ақ, оларға медициналық қызмет көрсетіліп, прививка салынып, ветеринарға қаратып тұру қажет. Ақпарат ұнаса, лүпіл баса кет. Каналымызға тіркеліп ал.